Ассалаумағалейкум құрметті достар, сіздермен бірге бүгін Жарас KZ. Бүгін біз достар сіздерге кинемастер қолдануды үйрететін боламыз. Ендеше кеттік, біз бастаймыз. Ол үшін біздер Postai Proket деген бағасты таңдайсыздар. Сосын дейтін, біз мультимедиаға кіреміз. Қызметті достар айта кетейін, бұл алтамайым, тек сіздерге көрсетемін. Фонды басасыздар. Мынандай суреттер шығады. Мынандай таңдап аласыздар. Сосын дұрыс деймісіздер да. Сосын осы не бітеді. Қараңыздар. Мынау интро жүріп жатырады. Сосын интро біткеннен кейін қараңыздар, видео басталатын кезде былай істеуге болады. Сіздерге көрсетіп кетейік. Мынандай таңдайсыздар. Мынандай тұрады, соны басасыздар. Мынаны басып жібересіздер. Мына істерін істейсіздер. Мені сіздің келесі видеоңыз көздердің жүріп кетеді. Енді бізге бұны аудио жоқ, бізде әзірше аудио көрейік. Қадір түнін Жақсы болсын дейміз. Дәға видейік. Ештеңе жоқ бұнда да. Жақсы болды, ештеңе жоқ. Өлең бірінші алдымен біз өлең оймай тұрайық. Слойға танығасыздар. Бітеміз онда. Мені жаздық. KZ блогы жарас кетіп оқ дейсіздер. Сосын ол ақ түсті болса бола берсін. Блогер жарас KZ дейсіздер. Аға кіресіздер. Қарайсыздар. Ол айтайын, KZ деген тек қана KZ деген өзгерт тастайды. Сіздерге айтарым, тек KZ өзгертеді. Болды. KZ қызға жоқ тұрады. Тек қана. Сосын бұлай қозғалтуды мен әлі дұрыс үйренген жоқпын, достар. Айта кетсек. Енді интро шығу үшін біз енді видеоны істейтін боламыз. Видео. Сосын интро шығатын болады. Өлең тауып алайық интроға. Сосын біздің интромыз блогер жарас KZ-те осылай шығатын болады. Сіздермен бірге бүгін жарас KZ, блогер жарас KZ. Видеоны лайк басып, жақсы комментарий қалдырыңыздар.